слтатүрде осы біз сіз бағанаан бері естіп отырған акцияңыз аия жүргізіп жатырмыз екі жүз сексен жылдыққа осы екі жылдықты ұлы мерейтой деп санап бір күн бөліп берсе деген мақсатқа сіз қалай қарайсыз қолдаймын өйткені мереке күндері бізде негізгі атауы өзі сегіз нақтылы әғы, демалыс күнінен шектелген мереке болса арнайы мейрам деп атап және сол сол күнді анықтап мемлекет өзі белгілеп берсе ол жақсы болар еді біз қолдаймыз өйткені қазір өскелең ұрпаққа түсіндіру аңырақай шайқасы дегенді кешегі жоңғар шаққыншылығы дегенді және бүгінгі тәуелсіздігіміз біздің жалғыз егемендік бүінгі осы қазақстан деп аталған емес ол кезде қазақ елінің үш жүз жылдық жеңісі жолғары шапқан жеңісті жеткізген бабаларымыздың рухының ризығы үшін атау керек екінші сұрағым бар еді сізге осы акция жастардың патриоттық сезімін оятады ма Ойатады. Ой, да. өзіңіз жаңа көрдіңіз ғой сұрақ сұра жауап бойып жатыр балалардың ә, негізінде мен қазақпын деп тұрған жаңағы қайсы Әл қазір әуелі немерелеріміз енді ол патриотмее соған сенемін балаларға сенемін ұрпаққа сенемін ой отады үшінші сұрағым сіз амасыз ғой осы жастарға деген тілегіңізді білдіре өтсеңіз ғламтіг бар басқа жерімді жамандама кіретін өскен еліңді жамандама шығатынтө халқы бар, шығатын бар егеменді елі бар тұғыры бар кең байтақ жаңағы жері бар өскелең ұрпаққа арнайы осы бір тәуелсіз мемлекетіміздің туы биікте болсын дегім келеді биікте көкте саңғасын тай тұяқтары таймасын қос қанаттары еш уақытта талмасын. сіздерге сапарымыз басқан жеріңді жамандама кіретін көру өскен еліңді жамандама шығатын түбім басқан жеріңді жамандама кіретін көр өскен еліңді жамандама шығатын түрі